Сонымен құрметті достар, біз анимациямен айналысамыз деп шештік. Оған қоса қай түрмен де айналысатынымызды түсіндік. Керемет. Олай болса, бүгін біз сендермен бізге анимация жасауға мүмкіндік беретін бағдарламалардың түрімен танысып көрейік. Ассалаумағалейкум құрметті достар, сіздермен бірге Ара Академиясы. Анимация жасауға арналған бағдарламалардың түрі өте көп. Олардың ішінде оңайы бар, қиыны бар, тегіні бар, қымбаты бар. Дегенмен біз өзіміз қолданып жүрген немесе басқа студиялар өндірісте қолданатын үш негізгі бағдарламаны іріктеп алдық. Бүгін біз соларды талқылап көрейік. Сонымен достар, біздің бірінші ұсынатын бағдарламамыз ол TV Paint Animation деп аталады. Бұл бағдарлама туралы Disney студиясында 20 жылға жуық аниматор, режиссер болған бәрімізге белгілі Аарон Блейз былай дейді: мен тапқан бағдарламалардың арасындағы дәстүрлі анимацияға ең ыңғайлысы TV Paint деп айтқан екен. Бұрындары анимация қаламмен қағазға салынатын. Жұмыстың нәтижесін көру үшін аниматор оны операторға беретін. Оператор барлық жасалған анимацияны камераға түсіріп, аниматор өзінің жұмысының нәтижесін біраз уақыттан кейін ғана көре алатын. Егер нәтиже көңілден шықса, оны аниматор контур бөліміне жіберетін. Контур бөлімінде арнайы целлюлоид деген пленкаға анимацияны бастырып шығатын. Бастырылған анимацияны бояу бөліміне жіберетін, ол жақта оны бояйтын. Бір сөзбен айтқанда, бұрында анимацияны жасау көп адамның үлкен еңбегін талап ететін. Ал қазіргі уақытта осы барлық адамдардың еңбегін бір ғана аниматор өзінің үйінде отырып TV Paint бағдарламасында жасай алады. Мұнда дәстүрлі анимация жасауға барлық қолайлы жағдай жасалған. Мысалы 360 градусқа айналатын кенеп, немесе анимацияның уақыты ұзақтығы мен оның қабаттарын басқаруға мүмкіндік беретін таймлайн. Сонымен қатар бұл жерде сіздің жасаған анимацияңыздағы әрбір кадрдың алдындағы және одан кейінгі кадрларды көруге мүмкіндік беретін Onion Skin функциясы да қарастырылған. Енді бағдарламаның артықшылығы мен кемшілігіне келетін болсақ, бұл бағдарламаның ең үлкен артықшылығы ол растрлы. Яғни мұнда сіз анимация жасау кезінде неше түрлі текстурасы бар қылқаламдарды қолдансаңыз болады. Олардың әрбірі сізге шынайы қағаз бетіне анимация жасап жатқандай сезім сыйлайды. Дегенмен оның растрлы болуы, векторлы сызықтарды сыза алмауы оның басты кемшілігі деп болып есептеледі. Неге? Өйткені ертең анимацияны тазалаған кезде, оны бояу кезінде растрлы сызықтар үлкен қиындық туындатады. Десек те, мұндай кедергілерге қарамастан өзінің мәресіне жетіп, көрерменнің көңілінен үлкен орын алып жатқан туындылар өте көп. Мысалы айтатын болсақ, франциялық Қызыл таспақа фильмі, немесе ирландиялық студия Cartoon Saloon'ның барлық туындылары. Біз білетін осы жақында шыққан Love, Death and Robots сериалының бір-екі сериясы осы TV Paint бағдарламасының негізінде жасалған. Бір сөзбен айтқанда, дәстүрлі анимациямен айналысамын деген адам үшін TV Paint таптырмайтын құрал. Келесі біздің ұсынатын бағдарламамыз Moho. Moho бағдарламасы анимация жасаудың тиімді жолдарын іздейтін адамдарға арналады. Алдыңғы сабақта өткен катаут анимациясы дәл осы Moho'да жасалады. Мұнда кейіпкерді салып қана қоймай, оны бояп, оған сүйек жүйесін салып, сонымен қатар кейіпкерден бөлек артқы көріністерді де салуға болады. Ал оның векторлы және растрлы сызықтармен бірдей жұмыс жасай алуы оның үлкен артықшылығы болып есептеледі. Сызылған сызықты сіз қайта сызбай-ақ арнайы тетіктер арқылы ары-бері жылжытып, оған өзіңізге ұнайтын, өзіңіз қалайтын пішінді бере аласыз. Қабаттармен жұмыс жасау мүмкіндігі әрі камераның еркін қозғалысы бізге басқа бағдарламаның көмегінсіз-ақ Moho'ның ішінде композитинг жұмысын жасауға зор мүмкіндік береді. Оған қоса сен бағдарламаны орнатқан кезде ол саған алдын ала арнайы дайындалған тегін кейіпкерлер мен тегін проекттерді ұсынады. Оларды ашып, зерттеп, солардың негізінде сен өз кейіпкерлерің мен өз проекттеріңді жасап шығарсаң болады. Moho бағдарламасының көмегімен біз анимациялық жарнамалар жасай аламыз, ойынға анимация жасай аламыз. Тіпті сериалдар және толық метрлі фильмдер түсіргіміз келсе, Moho бағдарламасы бізге жақсы көмекші.
Енді достар, дәстүрлі анимация мен катаут анимацияны бірге жасағым келеді деген адамдар үшін біздің ұсынатын бағдарлама Toon Boom Harmony. Ол екі өлшемді анимациялық бағдарламалардың арасында әлемдік көшбасшы болып есептеледі. Оны мұндай деңгейге жеткізген бағдарламаның ішіндегі дәстүрлі және катаут анимация жасауға арналған барлық құрал жабдықтардың болуы. Яғни мұнда TV Paint бағдарламасындағыдай дәстүрлі анимацияны қолдан салып, оны бояуға да болады. Немесе катаут анимациямен айналысқым келеді деген адамдар үшін де арнайы Mohoдағы барлық мүмкіндіктер мен функциялар Harmony'дің ішінде де бар. Оған қоса Harmony үш өлшемді объектілерді де тани біледі. Harmony бағдарламасының керемет мүмкіндіктерін күні бүгінге дейін Disney Animation Studios, Spa Studios, Universal Animation, DreamWorks Animation сияқты үлкен ірі компаниялар өздерінің туындыларында қолданып келеді. Сонымен, құрметті достар, сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгін біз сендермен анимация жасауға арналған үш түрлі бағдарламамен таныстық. Атап айтсақ, ол бізде TV Paint, Moho және Toon Boom Harmony. Егер сен дәстүрлі анимацияны ұнатсаң, Disney анимациясын жасағың келсе, анимацияны қолдан салуды ұнатсаң, саған растрлы TV Paint бағдарламасы тура келеді. Ал егерде сен көп сериялы мультсериалдар жасағың келсе, немесе ойынға анимация жасағың келсе, сонымен қатар жарнамалық роликтермен айналысатын болсаң, онда саған векторды да, растрды да қолдайтын Moho бағдарламасы өте ыңғайлы болады. Ал егер сен дәстүрлі анимация мен катаут анимацияны бірдей жасағың келсе, немесе өндіріс стандартына сай болғың келеді десең, онда саған Harmony бағдарламасы жақсы көмекші болады. Құрметті достар, біздің сабағымыз сендерге пайдалы болып жатса, мәнді мағыналы бағалы мағлұмат алып жатсаңдар, міндетті түрде біздің арнамызға тіркеліп қойыңдар, және де барлық анимацияға қызығатын достармен бөлісе жүріңдер. Ал біз келесі сабақта үш өлшемді анимацияны жасауға арналған бағдарламаларды қарастыратын боламыз. Келесі сабақта кездескенше.